Бүгінде 17 гектар жер телімі бөлініп, аурухананың жобалық сметалық құжаттары да толығымен дайындалды. 630 орынға арналған емдеу орталығының құрылысы биыл мамыр айында басталып, 2 жылда толығымен аяқталмақ. Медициналық кешен соңғы үлгідегі заманауи қондырғылармен жабдықталды. Кадр мәселесі де шешілген. Бұл нысан орналасқан жер телімін бөлу кезінде бірнеше міндет қойылды. Оның бірі ыңғайлы көлік логистикасы. Яғни жедел жәрдем ең алыс деген жердің өзінен ауруханаға 10-15 минутта жетуі тиіс. Бұл аса маңызды. Наурыз айында капсула салынады. Аурухананы барлық заманауи құрал жабдықтармен жабдықтаймыз. Осыдан 2 жыл бұрын Еуразия Групп Қазақстан серіктестігі Краснояр ауылында орналасқан агротехникалық колледжімен өзара ынтымақтастық туралы меморандумға отырған. Осының арқасында білім алушылар компанияда тәжірибеден өтіп, тек теория емес практика жағынан да кеңінен шыңдалды. Оларды жұмыспен қамту мәселесі де шешілген. Егер де бізде тәжірибеден өткен студенттер өздерін жақсы жағынан көрсете білсе, біз кейін оларды жұмысқа орналастырамыз. Қазір осындай меморандумның арқасында серіктестікте 6 жас маман жұмыс істеп жатыр. Премьер-министрдің орынбасары Алтай Көлгінов серіктестіктің жұмысымен танысып, дуальды оқыту жүйесін әрі қарай дамыту қажет деді. Схема машина зашла, разобрали. Вот вы сзади видите мойку, это вообще одно из передовых вещей. То есть сюда можно поставить целый двигатель, он помоет его идеально. Сами понимаете, какими... То есть ваши же специалисты сами все это могут делать. Все правильно. Халықтың табысын арттыру басты мақсат. Бүгінде өңірде бұл бағытта ауыл аманаты жобасы жүзеге асырылып жатыр. Осының арқасында елді мекен тұрғындары жеңілдетілген 2,5%-тік несие алып, кәсібін дамыта алады. Мал ұстаймыз, үш сиырымыз бар. Жолдасымыз екеніз. Хотим расширяться, конечно. Соған кредит берейін деп атқанына қуаныштымыз. Енді хотя бір 5 миллион 10 басқа дейін көбейтуге болады ғой. Қазір бүкіл облыстарға қаражат бөлінді. Қазір уақытта 50 миллиардтан астам қаражат. Егер сұраныс көп болатын болса, өздеріңіз сияқты азаматтар көбірек жаңағы жобаны іске асырам дейтін болса, біз қосымша республикадан тағы да қаражат бөлеміз. Бұл енді президенттің бақылауында тұрған үлкен бағдарлама. Әсіресе осы елді мекендердегі тұрғындарға өз ісін ашуға мүмкіндік беру. Арзан, арзандатылған несиемен 2,5%-пен несие береміз. Егер сіздер банкке баратын болсаңыздар, банкте қиын болады, себебі ол кепілдеме керек қаладағы. Аудандарда көп кепілдемен ала бермейді, оның шындығын айту керек. Сондықтан бұл әкімдіктермен СПК арқылы сіздердегі бар мүлікті, бірақ оны кепілдемеге қою керек, ол қайтарылатын ақша. Сондай ақ премьер-министрдің орынбасары Алтай Көлгінов Виамедис клиникалық 16 орталығының жұмысымен танысты. На 20 койко мест, где мы проводим реабилитацию третьего этапа. В данном зале мы проводим инфузионную терапию, медикаментозную терапию, а также проведение физиолечения. Бүгінде облыста жайлы мектеп ұлттық жобасы жүзеге асып жатыр. Алдағы 2 жылда өңірде 26500 оқушыға шақталған 20 мектеп салу жоспарланған. Сонымен қатар премьер-министрдің орынбасары Алтай Көлгінов солтүстік Қазақстан, Павлодар, Қостанай облыстарының әкімдерімен жергілікті атқарушы органдардың өкілдерімен кездесіп, кеңес отырысын өткізді. Онда әлеуметтік мемлекеттік бағдарламаларды сапалы жүзеге асыру бойынша бірқатар тапсырма берілді. Ұмсындық Наурызбаева, Медет Қайыркенов, Темірлан Сәлімов, Көкше ақпарат.